Нет, это сюда надо это. Да, регистрироваться надо. Значит, я регистрироваться надо. Инициал вы. Фамилия, имя, отчество. Уже достали сины? Я иду. Хатшы ретінде центр проектирования и экспертизы жауапкершіліктерін инженер жобалаушы Чотпаева Гүлнәр ұсынамын. Я келісесіздер ма? Келісесіз. Қоғамдық тыңдаудың күн тәртібін және регламентін ашық дауыс беру жолымен деп ұсынамын. Күн тәртібінде аталған жобаға қатысты материалдарын баяндама түрінде қарастыру берілген уақыт 10 минут. Құтақ жауап қоғамдық тыңдау барысында барлық қатысушылар өз пікірлерін білдіріп және баяндамашыға сұрақ қойылады. Берілген уақыт 10 минут. Қорытынды жасау және қоғамдық тыңдауды жабу берілген уақыт 5 минут. Мен осы шығала болды.
Ауылная Бухо Васильевский кен алан участкесін қаукен жұмыстары жоспары ашық тау кен жұмыстары бойынша 2023 жылға экологиялық рұқсат алу үшін өтінді материалдар бойынша болады. Қаралып отырған ауылная участкесі Шығыла Бұл жауапкершілік шектеулі серіктестігінің 2020 жылғы лицензиясының негізінде жасалған. Лицензия алу үшін тау-кен жұмыстары жоспары әзірленді. Оған қоршаған орта компоненттеріне әсерді бағалау жүргізілді. Сонымен қатар 2020 жылы 90 айының жетісінде Шығыс Қазақстан облысы бойынша экология департаменті эмиссия рұқсат берді. Ол рұқсаттың қолдану мерзімі 2022 жылдың 31 желтоқсанында біткен. Бірақ қаржыландырудың болмауына байланысты ауылный учаскесінде тау-кен жұмыстары 2020-2021 жылдары жүргізілмеген. Қазіргі уақытта Шұғыла Гол жауапкершілігі шектеулі серіктестері қатты пайдалы қазбаларды өндіруге арналған лицензия бойынша өндіру жұмыстарын жүргізу және қаржылық міндеттемелерді орындау мүмкіндігіне ие және одан әрі лицензияны қолдану мерзімін ұзартуға ниетті. Сол осы қолда бар лицензияны арғыры ұзарту үшін бізге осы жұмыстардың орындалу болу керек. Сол үшін біз осы лицензияның негізінде осы экологиялық кодексінің талаптарына сәйкес экологиялық рұқсат алу материалдарын дайындады. Соны сіздердің назарларыңызға ұсынамыз. Осы негізі ауылный учаскесінің карьерінің параметрлері ұзындығы 480 метр болады, ені 240 метр, тереңдігі 45 метр, ауданы 8,5 гектар. Ашылым жұмыстарының параметрлері биіктік 30 метр, ені 180 метр, ауданы 10,5 метр болады. Осы үйінді жұмыстарын орналастыру негізінде бірінші жердің құнарлық қабаттары алынады, сонан кейін скрышная порода дейді ғой, соны сол жерге складировать етіп отырамыз. Бұл осы ауылный учаскесінің ауылный карьері сан эпидемиологияның талаптарына сәйкес бірінші категориялы объект болады және оның сан зонасы 1000 метр. Сонымен қатар осы сіздердің назарларыңызға программа управления отходами дейді. Ол это программа управления отходами, план предохранных мероприятий, НДВ и раздел охраны окружающей среды сіздердің назарларыңызға ұсынылды. Осы соның ішінде айта кететін нәрсе, қоршаған ортаға белгіленген қызметтің атмосфералық ауаға әсері. Негізінде 8 шығындылардың 8 көзі болжанады, барлығы ұйымдастырылмаған. Бірінші ол бұрғылау жұмыстары, жарылыс жұмыстары, қазу, тиеу жұмыстары, тау массасын тасымалдау, үйіндіні жасау, атвал образование, пайдалану барлау кезінде бұрғылау, шұрықтарды қазу, жылжымалы шықындылар көздері. Жүргізілген есептерге сәйкес атмосфералық ауа сапасының белгіленген гигиеналық нормативтерінің артуы болжанылмайды. Атмосфералық ауаға ластаушы заттардың нормативтік жол берілетін шығындылары 2023 жылына 23 тонна. Жұмыс кезінде атмосфералық ауаға теріс әсерді азайту үшін шаң басу, яғни жарылған тау массасын сумен алдын алу, ылғалдау және тау массасын атмосфераларға тасымалдау жолдарға тиеу кезінде экскаваторлық кенжарларды сумен суару, карьерлік жолдар мен технологиялық өтпелі суару жоспарлануда.
көзделініп отырған қызметтің жерісті суларына әсері ауылны аумағы 500 аумағы Бөкей өзенінің жан маңында орналасқан. Шығыс Қазақстан облысы әкімінің 2020 жылғы 24-ші тамыз айындағы қаулысымен Шығыла қол жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің ауылная карьер орналасқан аумағында Бөкей өзенінің су қорғау аймағы мен су қорғау белдеуінің көлемі белгіленген. Осымен қатар осы қарастырылып отырған тау-кен жұмыстарының жоспары Ертіс-Кай ГОВИ, Ертіс су бассейн инспекциясымен келісілген. Көзделіп отырған жұмыс тұрған қызметтің жерасты суларының әсері, кен орнының гидрогеологиялық жағдайларын ескере отырып, карьерлерді жерасты суларын арнайы қорғау жоспарланбайды. Карьерлік суларды бұру және сору үшін атмосфералық жауын шашын ескере отырып, карьерді сорғыны пайдалана отырып, су төгу қондырғысы көзделген. Сорғы қондырғысының су карьердің бортына ставка бортына орнатылады. Ары қарай 2,5 ауылный карьерінен 2,5 километр жерде шақырым қашықтықта орналасқан алтын шығаратын фабрикада өңделінеді. Сонымен қатар осы жұмыстарды атқару барысында өтпелі шаңдарды басу мақсатында жобамен тартылған карьерлік суды пайдалану жобаланған. Карьерлік суды өлшенген, бөлшектенген және мұнай өнімдерін тазарту екі кезең өтеді. Нефтесорбирующий буын используется. Көзделіп отырған қызметтің жер ресурстарына әсері. Өндіру жұмыстарын жүзеге асыру барысында жер бедерін өзгертетін жұмыстар көзделінеді. Бірақ жұмыстар аяқталғаннан кейін топырақтың құнарлы қабатын қалпына келтіре отырып, бүлінген жерлер техникалық және биологиялық қалпына келтіру көзделінгендіктен жер бетінің бедері өзгеріледі. Тағы бір айта кететін мәселе, қазір осы план горных работ дейді ғой, осы қазу жұмыстарына экологиялық рұқсат алғаннан кейін біз лицензияны ары қарай ұзартқымыз келеді. Неге? Ол жерде тағы да мемлекет балансына алынған қорлар бар. Сондықтан бұл жерде рекультивация жұмыстары қарастырылмайды. Себебі карьер ары қарай жұмыс істелінеді. Осылардың бәрін ескере отырып, осы жер ресурстарының әсері оң деп бағаланылады. Өндіріс қалдықтары, өндіру жұмыстарын жүргізу кезінде өндірістің негізгі қалдығы аршылым жұмыстары болып саналынады. Аршылым жұмыстары болып табылады. 2023 жылы скрышная порода дейді ғой, атқалы скрышная порода 1,775,000, оның өз мұстажықтарына пайдалану 562,500-ді для собственных нужд қолданылу қарастырылған. Енді размещенияға 1,312,500 көзделінеді. Қалған барлық қалдықтардың временный накопление дейді, олар уақытша сақтанылады арнайы орындарда және по мере накопления мамандандырылған ұйымдарға берілген уақытша сақтанылады. Көзделініп отырған қызметтің өсімдік және жануарлар әлеміне әсері. Ауылный учаскесінің аумағында Қазақстан қызыл кітабына енгізілген сирек кездесетін жойылып бара жатқан және ерекше қолданылатын өсімдіктер түрлері жоқ. 2023 жылғы зерттеу актісіне сәйкес ауыл учаскесі Семей орманы мемлекеттік орман табиғи резерваты тау далалық филиалы жарма орманшылығының құрамына кірмейді және мемлекеттік орман құрамына жатпайды. Қоршаған ортаны қорғау жөніндегі 2023 жылға арналған іс шаралар жоспары. Карьерде және үйінділерде шаң басу жұмыстарын жүргізіледі. Мониторинг шұңғымаларды бұрғылау қарастырылған екі дан айтыс.
мониторинговые скважины 2 штуки. Томырақ топырақтың құнарлы қабатын алу сақтау және пайдалану, 1 гектар аумақта көгілдандыру, өндірістік және тұтыну қалдықтарын есепке ал, жинау, есепке алу және бөгде ұйымдарға беру қарастырылған. Сонымен қатар экологиялық кодекстің талаптарына сәйкес өндірістік экологиялық тәжірибе, өндірістік экологиялық бақылау тоже, ну, қарастырылған. Осының ішінде осы бәрі источники загрязнения дейді, оның бәрі анандай неорганизованные источники, сондықтан ол жерде инструментальный арнайы аспаппен қарастырылмаған нелер барлығы на границе санитарно-защитной зоны, санитарлық қорғау аймағында жүргізіледі. Соның ішінде есепке алынатын нәрсе контрольная точка на границе СЗЗ, это атмосфералық ауа қолданылады. Потом су наблюдательные скважины, екі скважина болады, содардың вот эти сіздердің назарларына ұсынып отыр, вещества, контролируемые вещества қолданылатын, бақылауға алынатын әсерлер. Сол осымен баяндамамыз аяқталды. Егер сұрақтарыңыз болса, жауап беруге дайынбыз. Бізде лицензиялық жұмыста, жарлы жұмыстары лицензируемый вид деятельности, у нас будет это будет вести подрядная организация УТО Шуглагор, только контракт на проведение добычных работ. А согласование с территориальной инспекцией? С какими инспекциями? Территориальной инспекции, есть мама, инспекция, есть УБА. Еще раз, в части чего говорите, надо согласовать? Хандай, неге, что на проведение взрывных работ согласование, да? Подрядчика имеется. У подрядчика, да, имеется, да, что прежде чем получить лицензию, так согласно требованиям, он все эти свои возможности указывает. И согласно инструкции по проведению, это, по проведению экологической экспертизы, там не требуется, чтобы мы проведение взрывных работ согласовали с кем-то. Это лицензия, это вот получается, смотрите, сейчас идет экологическая экспертиза, да? Там вот в части экологии проводится, ну вот взрывные работы, в части экологии это пыль при проведении взрывных работ. Вот эти проведения взрывных работ у нас в этом в проектной документации, они учтены в источниках СИДИ. А чтобы на моей практике, чтобы мы согласование получали на проведение взрывных работ, да, эти, которые подрядчики, они получают, их проверяют по контролю, белые всякие эти. Отдельного согласования нет, потому что мы не, у нас нет разрешения на проведение взрывных работ. Еще вопросы есть? Добрый день, департамент экологии помощь давай. Слышно меня? Да, говорите, слушаю. Я хотела уточнить, вы сейчас будете проводить балконных работ, добычу, получается, руды. Да. То это в проекте
когда будет отрабатываться. Хотелось бы уточнить, на каком имени именно обычного человека, на каком участке? Там будет есть строиться кто... своя куча? Нет, нет, у нас есть построенный объект Лошу-Клакин. На него, да, получено, да, на него получено положительное заключение. Она вон введен в эксплуатацию. Этот завод. Он существующий. Ага. Расстояние 2,5. Имеется в виду, у них заложено, да, ваша рука, объема вашей руки? Да, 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 да. Заложено. 600 тысяч тонн в год. 600 тысяч тонн в год. Запасы, и соответственно мы должны дальше работать, и чтобы дальше, чтобы получить разрешение на дальнейшую работу, согласно требованиям кодекса о недропользовании, у недропользователей должен быть исполнение в части добычных работ и в части финансовых обязательств. Спасибо большое. Спасибо. А еще хотелось бы сказать, что вот этот вопрос... Сейчас. Что сказать? Ага, хорошо, спасибо за вопрос. Еще какие-то у кого-то, еще какие-то вопросы? Ну, что ли, я тебе говорю,